Түлкі мен қырғауыл. Бір түлкі қалың ағашты аралап келе жатып, ағаштың басында отырған қырғауылды көреді де жақындап келіп: «Сәлеметсіз бе, қырғауылым? Халың қалай?» дейді. Қырғауыл: «Жақсы, өзіңіз қалайсыз?» дейді. Түлкі: «Жерге түсіп сөйлессеңіз қайтеді? Bir құлағым естімеуші еді» дейді. Қырғауыл: «Жерге түсуге қорқамын. Жерде әртүрлі аңдар бар, жеп қоюы мүмкін» дейді. Түлкі: «Әй, достым, қазіргі заман бұрынғы заман емес. Жаңа ғана естіп келдім. Біреуге біреу зорлық қылмасын. Қой мен қасқыр бірге жүрсін. Түлкі мен тауық бірге жүрсін деген бұйрық шығыпты» дейді. Қырғауыл: «Жақсы хабарыңыз бар екен. Рахмет, достым. Мына жақтан біраз иттер келе жатыр. Оларға да хабарыңызды айтыңыз, естісін» дейді. Ит деген сөзді ести сала, түлкі алды-артына қарамастан қаша жөнеледі. Қырғауыл: «Қайда барасыз, түлкім? Бұйрықты ұмытып кеттіңіз бе?» дейді. Түлкі: «Кім біледі, бұйрықты иттер естімеген шығар» дейді міңгірлеп.